Қазақстандықтарға 15 сәуірге дейін шетелге шығуға тыйым салынды. Өзге мемлекетке емделуге баратындарға ғана рұқсат етіледі. Онда да сырқаттың денсаулық сақтау министрлігі берген құжаттары болуы тиіс. Ал отандық әуе компаниялары ішкі рейстерді қысқартпайды. Барлық әуежай штаттық режимде жұмыс істейді. Бұл туралы Азаматтық авиация комитеті хабарлады. Ал халықаралық рейстер туралы нақты ақпарат бүгін белгілі болады.